Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер, біліп жүрегім жарғаныңыз, лайк қызамыз, е? Так, набешка, ана жерде басалып, не сұрмалы бір 150-100 метрдей, бәрі осында стол салғамын, деме стол кен, е? Так, жыңғылдар. Так, бұл енді жана набешка, я кезінде бұл жерде атыраулықтар жүрмеген, я, видео ұзақ болады, соны барынша қарасаңыз жақсы болар еді, соңына дейін до конца қарауыңызды сұраймын. Иә, ана ар жақтағы бір жайықтың ар жағы ол ескі набережка, иә. Так, міне, как будто мына жерден басталады, иә, бұл велосипедтің орны, адам отыратын жер, иә, алдағы уақытта қызықты. Не, маған енді мынау ұзын бір набережка сияқты көрінбейді, анау өте ұзын ана набережка. Бірақ ол ар жағына кете береді, уже просто уже андай жаңа құрылыс басталған, міне мына камерау новый набережка бұл кездегі дұрыс жүретін жерде болмаған бұл жерде, иә. Ат Халел Досмағамбетов, иә, мына жерде күшті газон өсіп жатыр, иә. Біліп жүрегімізге жазыламыз, лайк басамыз, иә, мен қатты қуанамын, иә, лайк бассаңыздар. Так, Атырау университеті. Так, құрметті қонақтар, егер сіздер Атырау қаласына қонаққа келіп мына набережкеде болсаңыз, иә, жаңа жайықтың жағалауында болсаңыз, онда сіздер комментарий жазып кетіңіздер, сіздерге бұл набережка қалай, не ұнады ма, соны жазып кетіңіздер. Жақсы, бұл жерде мына отырған күшті кім сырты күшті кім мне унитнее. Так, ну велосипед. Ой. Велосипедтердің жерлері екен. Иә. В общем, самокат та бар, анда бар, бәрі де бар. Иә. Жүрді, қазір адам жоқ кез ғой. Былай адам. Так, туалет, что-то туалет жауық тұр, обычный ашық тұратын. Так. Көрін, бір жүрге өте жақсы салған. Так. Күшті салған. Газон. Күшті, машаллах, маңызды жәтті деймін. Жақсы көрем осының газон салады, арам жүріп өсіп тұрған өл, әдемі көрінеді. Иә, шүкір, отыратын орындықтар өте көп, иә. Бірақ мен Ақтауда жүріп қатты таңғалып қалдым, ой, ол жақта отыратын жерлер отырғышта вообще көп, мына жерде де бар екен. Қазір көрінеді. Халел Досмағамбетов университеті. Ани. Фонтан. Тыйын лақтырды ма екен? Да, жоқ, тыйын жоқ. Желание загадать етіп тыйын лақтырмады ма дедім. Ондай лақтырмапты. Так, оны бізде әдемі балдар ойнап жүреді, студенттер. Әдемі көрінеді. Біздің Атырау әдемі екен, бағаламай жүрген. Мынақта әдемі ракурс. Ракурс өте әдемі екен. Мұны мұндайлар бар. Так, мұны газон әдемі. Ну, әдемік. Түнде мәлір түсін жүй түрлі цветпен жанып тұрады. Фонтан бұлда. Так, қазір өшіліп тұр. Түнде деген кешке арада адам өтте көп болады. Бүкіл Атыраулықтардың жиналатын жері осы жер негізінде.
өте көп танысы кездестіруге болады. Осы жерде жүрсең, атыраулықтар бір-бірін көп таниды енді. Ауа райы өте керемет еді. 2022 қыркүйек айында түсіріп отырмын. Мынандайды қазір көріп отырмын. Балалар ойнайды енді. Жақсы екен. Машалла. Керемет салған. Табычка. Машалла. Мына жер вообще әдемі, да? Қараңдар. Біз осы жерден келдік. Фонтан, әдемі бар. Машалла. Жақындайық фонтанға. Оооо. Жазда балалар осыны істеген ойнайды. Балалар түгілі өзімді жүгіріп өтемін жаңғы кеткенде. Күшті. Өте өзіме вообще мән бермей жүретін мына жақта талай рет былай өте жақсы екен. Отбасымен, туысқандар, достармен қыдыратын жер өте мен вообще бағаламаппын. Бір алла кешіріп өтсін. Так, стадион өте керемет. Университеттің стадионы. Ана жерде футбол ойнап жатыр. Велосипед жүретін жол. Так, сіздерден сұрайтын комментария, лайк, подписаться, қызыл кнопка басып қойыңыздар, өтінеші. У нас он там мало, надо прыгать. Махаваттарын жүретін жері. Еще күшті қыдыратын жер. Мен тағы ойнайтын балдардың ойнайтын жерлері. Газон күшті. Полиция бөлімшесі бар жанында. Полицияның аржағына уже біз университетке шығып кетуге болады. Студентке деген көшеге шығып кетуге болады. Қыздар билеп отыр. Мұнда тағы 12 жер бар. Керемет жағалау деген. Біз өз жерден кетірік. Частный походу. Кешке арада ашылатын болар. Керемет жағалау. Керемет парк деген бар ол. Солардың походу. Солғатыны бар, анау бар. Жақсы-жақсы наоборот. Керемет есімді. Мұндай да бар екен. Біліп жүрім күш жазылыңыз, лайк басыңыз, өтініш әлі. Қызықтар бар. Түнде катамара, жайық катамара мен қайық, сонымен үшін қатысуға болады, серуендеуге болады. Көріп тұрам ауыздар. Так, на жерде де. Ох ты, на жерде нан фонтаны өшірілейін. Балық көп, сатырау балыққа байығы. Ох, мұнау не? Қызжбек пен төлеген. Мынан бәрі фонтан күшті. Түрлі түспен жанып тұрады.
Ох, көрініп отыратын жер вообще качественно. Иә, Ақтауда отырғыштар көп болғанымен, бірақ Атыраудікі бәрібір де сапалы. Отырғыштарын айтамын, иә. Біздің набережкі мен Атыраудың набережкісін, Ақтаудың набережкісін салыстырып отырғанмын ғой. Олар енді Каспиймен өтіп тұр да. А так қалмаймыз біз Атыраудан. Даже ақтаулықтар кешіріп қойсын енді. Даже мына набережкі әдемі десем болады. Шын өз қалам болса, мен всегда салыстырамын да. И Ақтаудың набережкісіне қарағанда мына набережкі өте әдемі шыны керек. Иә. Өз қалам болғаннан емес, сондай. Мені, пожалуйста, качать этим всем, пожалуйста, бар. Шебер, новый еще, күшті кен. Вообще, на набережке, өзі, жас набережке ол айтқанды. Дайсы, не салып саған шелек. Біздің иттер күшті, әйтер, Атырауды иттер. Көп Атырауды иттер, бір жақсы. Вакцинация ма бірдеме алған, олар адам шатпайды. Мына еще кеше ма, концерт болды кеше мына жерде. Еще түрлі бірдемелер болып тұрады. Походу мына жаққа адам сия ма өзі. Күшті күн. Күшті күн сөйлеген. Атыраудың иттері күшті, қорықпайды адамдардан. Көрдің ба, құлақтарында не бар. Көрдің адамдардан неше қорықпайды. Біз де олардан қорықпаймыз, бір жақсы. Мына мусор басып өтіп отыр. Байдарка бар, мына жерде көрдіңдер, байдарка бай адам бар. Қайықпен адамдар серуендеп жатыр. Так, мен мына жерді неттім, түсірдім. Жерден байдарка бар. Максимально жақындатқан. Так, міне. Хамид Ералиев. Ералиев ескерткіші, халық жазушысы. Так, Жайық өзенінің жағалауын абаттандыру жұмыстары 2020 жылы Инкок компаниясының әлеуметтік және инфрақұрылымдық жобалары шеңберінде орындалды. А, Инкок салып берген, е? Күшті соған, е, үкімет салып деп жүрмін. Үкіметтікі болды да, өшім, күшті қылдырып берді ғой. Жоғары ерекше қараңдаршы. Мынау батырма сізге видео, лайк па, басып қойыңыздар. Так, неше түрлі коттедждер кетеді осылай. Бай адам бар енді бұлар. Тек, ана басы күмбездің қараңдаршы. Тек. Окей, асту газон қойын көріңіздер. Пук. Мындай бір. Оның өзі әдемі. Тек, Жайық өзені. А күмбез ол қалалық әкім. Әкім отыратын жер, е, Атырау қаласында. Так, мына жермен жүруге болады, мына жақтан жүруге болады, үш жерден жаңа жерден жүруге болады, күшті. Шүкір ғой, бір жетеді. Құлай тіке велосипедтің жолы, жүріп жүруге болады.
үйлер. Жанып тұрат. Күшті. Вот мен риза единственный, осы набережка риза болып отырмын. Единственный. А қалған елдерге мен вообще Атыраудың риза емес. Шындығын айтсам өзім. Маған көп нәрсе ұнамайды. Міне осындай болу керек Атырау. Единственный. Халық көп болады кешке қарата. Күшті міне есті. Үше түрлі таныстар табу болады. Атыраудың халқы бір жақсы шыға береді, шығасың ба десең, давай давай дейді, мына жерде кездеседі, кездесетін жер осы болып кетті. Баяғыда мына қарама-қарсы тұрған набережка сол еді баяғыда. Ескі болып қалды да, жайық баяқта көп адамдар жүрмейді, веселетпей жүреді, былай шамалы жайлап жүретін. Дәң біздің орталық мост, ескі мост десең болады, ай дәу. Түнде әдемі өтіп жанады бірақ. Неге мен осындай болу керек деймін, әр зат качественный, потому что Атырауда ақша бар, шүкір, үйтомның частныйға салынған. Так, вообще Атырау зеркальный қала болу керек дегенге келтіріп тұрғаным сөзін тоқ етер. Так, мен яққа Сәтбаевқа кету болады, вообще жақта да қала, Дина, вокзал, базар, рахат, бәрі кете береді. О, біздің маршрут. Я бы там еще один гельдик. Так, мост на асты. Ағи. Дыбысы күшті бар, тұтық деген. Ай, көріп, тәтті. Пойыз сияқты. Я осы компания ма салды. Так, осы неге жалғыз өзі тұрады, осы кішкен нем бәрді, төрші қалайды. Сен тұздай тізік қойса қой, андай салам бұро, анауына, шоғы. Мына жерде неге мен тізік қойса дейм, әдеме, бір адамға конкурентіні болу керек қой, баға да, бәрі де. Неқті кешке білесе, қандай очерт болады. Сонтан үкімет неге оны бір адамға жаса отыр, толтырып қойу керек қой, бәрін тізіп бірсі бә? Сонтан сонда. Мен білемін мына жерде очертке тұрып-тұрып шашып кетіп қойғанмын. Так, мост мен яқтан уже, ажағынан келдік қой. Осыған дым қарсым жоқ, дәл осында тізік қойса, күшті ол үшеді. Бір жерде очерк болмайды, конкуренция болады кішкене, иә. Тиімді болады, оны видиш, бір адамға береді де, уже жоқ. Неше түрлі жаман ойлар келеді, крыша деген сияқты. О, ағидың алды, күшті отыратын жерлер бар. Так, осы. Колонг, ма, но не колонг. Так. Вот тупанг, бергун, такой тупанг сам. Так, без ноги. А, что? Ой, күшті салған. Ту, өзіне жазып көтетіндер жаман. Вандализм дейді. Ох ты, нағарайды. Ой, түнде неше түрлі түспен жанып тұрады, осы күшті. Күшін жасаған. Тағы да ағы алды. Айын көк. Анандай набережка болды ғой, ескі. Новый набережка десеңдер. Күшті болып кетіп жүрсіз бе. Мен шын айтсам, мына әдемілігін байқамын. Неше рет айттым. Тупо жүре бердім. Былай видеомен қарасаң, уже байқалады екен. Анандай әдемі набережка екен. Өзім таң қалдым. Хотя көп рет жүрдім мен мына жақта. Так, уже мына жақта уже бір жол кетеді. Мына жақта уже ақ үйдің несі алды. Мына уже бір жол.
кафе. Ооо, анжер пляж ортал. Так, кофе еще вот. Так, 2022 жылға енді бұл. Бағасын қараңыздар. Өзгереді ол бәрі. Тағы полиция. Мына үйтінде жан тұрады. Күшті бол. Күші түрлі түспен жан тұрады. Мынай күшті риза мына бір үлкен этаж болғанда үй ма отель ба білмеймін мынаны айттым. Так ар жағы да көріңіздер әдемі де Әйтеке би көшесі екен үлкен этаж болғанда номер бірде болғанда күшті әдемі көреді деген балықшылар бар кеше халық көп болды мына жер жағалап Балық бар ма? Балық жоқ та? Хобби ретінде для себя жарайды. Так, River Place деген рэнк өтіп те жатады. River Place деген отель, конференциал, тағы бір демелер бар. Көрерсіздер, звандарсыздер. Күшті күн спуск. Сбежана мост. Ажамы барамыз. Болт. Ажамы бежаны. Ажамы емес. Просто бежаны. Сояқа дейін барамыз. Так, фок. А, еще мирамхана бар, пиццерия бар, конференц-салон бар. Так, ренком на жерде уже. Пинта, бар, игры. Так, есть что у меня? Жоғар жанды күшті концерттер отырады. Так, сіздерге енді ұнап жатыр ма? Жәлі біз енді Яқында бұтырып, я сон комментарий жазып кетіңіздер, ескі үйлер ма. Бана орталық мосттан келеді. Так, не? Не, не айтам? Ну, балалар ойнайтын жерде. Я балалар ойнайтын жерде кішкене азды ғой, бірақ жарайды. Туалет ашық бүгін. Шүкір жабық. Мейрамхана. Е, молодцы, осылар частныйлар ашып саған осында. Так, біліп жүрген бір жазыңыз, лайк басыңыздар, қатты қуанамыз деп, лайк басыңыздар. Так, ана бе жолы ба. Керім дейді бағыңыз. Қымбат қосы, қанша миллиард теңгеге салдық мен көрініп тұрген частный салса осы ғой үкімет салса обязательно бірден не тоғыз шығады обязательно біреудің қалтасына кетіп қалады орталық мосты алыстап кеттім ғой ананың жанында жүр едім күшті күшті жақпенде қыдырсаң күшті мына жерде ЖК бар бұйырса ЖК толады ғой мен сәйде бұл да бір видео тарих болып қалады иә әдемі мамалар вообще как серьезный ек красотища аппақ приятно қарауға мына жерде не бар ма фонтан ба не помню жоқ алда болатын сияқты манағындай отыратын жер бәйнелер бар бөлек ар жағы жайықтың жағасы жұқа деймін көрініп тұр так міне тағы манағындай біз мына жерден келе жатырмыз
адам жоқ деген мен білмеңіздер дейді. Реально қазір күн ыстық демеймін, күн күшті бүгін вообще. А бүгін вообще воскресенье. Күшім. Сияқты көбейді. А мен оң жауымай дейді. Ана бастаған жерлер, бастаған жер емес, орталары, мост жақтар вообще. Балалар не тек? Төртеу ма не тек? Кем бе? Ух ты! Ух ты! Міне, қаттан осы ғой мен айтқан. Өзімде де шаңып кеткен өшерінде оня жүретін жасым 30-ға келіп жатыр. Бір жүріп кетеміз. Просто не қысып кеткен полигон. Вообще күшті, мынау не екен? Ақ түсінбей тұрмын. Көлеңкі ма, вроде че түсінбеді. Мы мозга жарко вот уж. Что-то утрошьтар мы да? Так, а знаете утрошьтар? Значит утрошьтар ремонт как пить мы? Значит это утрошьтар реально азыки. Так, ну да фонтан мы еще рули. Я что-то коски сиди господин тяхтун. Мост Алиев дейді, Султан Бейбарыс дейді. Тренер құрсайтын жер. Так, все болды. Мен яқтан қазір намершігі бітті өз көріп қандай. Мостың асы. Так, бітті өзіне. Так, біліп жүрімге жазылыңыз, осы видео лайк басыңыз, әу өтініш.